Сәлем, достар! Қаларыңыз қалай? Біз осындай микрофон сатып алдық. Осымен сіздерге енді мен сапалы және дауысы анық естіліп сөйлейтін боламын, достар. Менің бүгінгі образым осындай шортик фиолетовый, осындай футболка, көріп тұрғандарыңыздар, жүрек және аппақ розовый, аппақ жасыл и осындай жазулармен. И потом менің шашымды, бірақ сіздер ойламаңыздар, мен шашымды боядым деп. Мен қалай оны істегенімді сіздерге айтатын боламын. Достар, сіздердің ата-аналарыңыз шашты бояуға рұқсат бермесе немесе ұстаздарыңыз сөйтуге сөйтсе, өтірік шаш жабыстыра салсаңыздар болады. Мен де солай жабыстырдым. Шаш бекер бояғанша, сөйтіп істетіңіздер. Енді мен сіздерге өзімнің книгамды түсіретін боламын. Осындай кітап, виньетка, осындай біз түскенбіз бірінші сыныпта достарымызбен. Сіздер, Амина деген менің досым бар, оның да мен сияқты ютуб каналы бар, оны да көрулеріңізге болады. Ал мен айналып енді қараңыздар, менде осындай ақша салғышым бар. Кәріпмен бірінші менің атым Кәусар деп аталады, сондықтан осылай кәріппен ақша жинайтын қылып істеді. Өте күшті, сапалы. Және екіншіден, менде осындай сағат, өзі сағаттан тұратын сағат, осындай арты, өте сапалы. Ал осындай гүл, осының ішінде арнайы бір су бар екен, оның иісі күшті екен. Сол суды анашым құйып қойды осы гүлге, бірақ бұл өтірік гүл, әдемі. Бірақ сіздерге осындай гүл ұнайды. Және қараңыздаршы, ыдысы қандай әдемі. Қазір мен өзіме ойыншықтар алуға барамын, сіңліме және маған. Ал ендеше, рахмет, достар! Қаларыңыз қалай? Бүгін біз ананың кешіккен суын алуға бара жатырмыз. Ал енді біз кеттік. Міне, алдық. Қазір үйге барған соң распаковка жасаймыз ойыншықтарымызға. Достар, алып келдік. Ендеше мен бұл алынбай жатыр. Күте тұр, мяу мяу емес ол. Мяу емес. Енді ол косметика. Ол косметика. Мына майы бар екен, майы бірге келіпті. Мынандай, мынандай. Май қайда? Так, не қайда? Тоқта. Мяу. Достар, біз енді осы макияжымды алашатын боламыз. Мама, ашып берші. Достар, енді біз қазір мынаны ашатын. Бұлай ашылып тұр екен, қазір мынаны істеп аламыз. Вау! Вау! Қараңыздар. Күшті екен. Ары қарай ашылмайды, мама. Міне. Достар, енді біз қазір ашамыз. Не, мынау и вау, қараңыздар, қандай күшті! А мынау алынбайды мынау, енді әрең алынады екен. Мына. Достар, вау! Вау, подарка. Күшті, мыңға сатын сияқты. Басқа осы мынау. Ой, мұның ішінде не бар екен деп ойлаймын. Мен андай осындай ручка, күшті екен. А, достар, қараңыздар, қандай күшті, күшті! Сіздер осындай алғыларыңыз келсе, менің номерім міне тұр. Менің сіңлімдікі мысық, қандай күшті! Вообще, оны бүйтеді, мына жерін кеседі, мына жерін кеседі, осы жерін бүйтіп кесесің. Күшті! Мына.